Иә, сен алар емеспін. Бірақ ойыңдағы жігіт қой. Иә, дұрыс айтасың. Жаратылысы сондай, сондықтан оларды өзгерте Солай ма? алмаймыз. Келіп те қалдық. Ұсынылатын ережені білгім келіп тұрғаны. Кешір, Джина, әдейі істемедім. Добым қайда кетті? Добымды көргендерің бар ма? Бір жерге домалап кетті ау. Міне, Луна, добың менде. Керек пе? Онда кел де ала ғой. Рахмет, Слай. Оқасы жоқ, қап қолынан түсіп кетті. Берсеңші. Кәне, бері қарай, Луна. Жә, доғарыңдар, күлкілі емес. Жарай, жетер енді. Қане демей маған берші. Әй, қортық ұста, не істеп тұрсың? Керек пе? Маған бер, Фат. Добыңды аласың ба әлде жоқ па? Неткен жанашырлық. Инес кішкентай құрбысын қорғап жатыр. Қояйын, Слай, қайтар Маған әйтпесе. сенің көмегің керек емес, Инес. Допты қайтаруға өзімнің де күшім жетеді. Естідіңдер ме? Күлкілі. Допты қайтаруға оның күші жетеді міс. Саған керек осы ма, қортық? Қараңдар, шатты тәрелке. Қайда? Сеніп қалдың ба? Аңқау екенсің. Өте күлкілі. Жай ештеңе емес. Өзім ала алам дедім ғой. Қолыңнан келді. Мені бекер мазақтадың, қортық, жауап бересің әлі. Кәне, Эми, теп. Бізге қараңдар. Фуф, қарадық. Біз келдік. Бәрі дұрыс па? Иә, желаяқтар өнерлерін көрсетіп жатыр. Ха, та, ха, та-да! Жарайсың! О, жарайсың. Оп. Қараңдар. О, керемет. Солай ма? Опа, опа. Керемет, жарайсың. Иә, солай. Бәрін таңғалдырдым ба? Жарайды. Қақ, Кассиди, қабілетіңді Иә, көрсет. жақсы. Қақ, Кассиди. Вау, қане алға! О, алға! Тамаша! Бәрекелді, Кассиди, жарайсың. Бұл әдісті одан 10 есе жақсы жасаймын. Иә, мен де. Солай ма? Онда неге көрсетпеске? Қане, бәрің мұнда жиналыңдар. Жарайды, желаяқтар, ертеңгі ойынның ережесін кім ұсынады? Мен ұсынамын, тамаша ойым бар. Әрбір гол тек баспен соғылсын. Не дейсің? Аяқпен салынған гол есептелмейді. Сонымен бірлік ұсынысты қабылдайсыңдар ма? Келісеміз. Ұсынысты қабылдаймыз. Жақсы, желаяқтардың ұсынысы қабылданды. Эй, Луна, баспен гол салу үшін аяғыңа биік аяқ киім киюің керек шығар енді. Немесе желаяқтар еңкейіп ойнаулары керек. Ережені әуелі бізге айтпай неге ұсына салдың, Кассиди? Не? Қарсысыңдар ма? Барлығың баспен менен де жақсы ойнайтындарыңды айттыңдар ғой. Қуануға тиіссіңдер. Иә, сенің арқаңда допты басқа дәлдеп тебуді үйренетін болдық. Неткен тапқырлық. Енді топтасып ойнауымызға тура келеді. Жалықтырады. Топтасып ойнау біздің стилімізге жатпайды ғой. Ол жағын ойламаппын. Бұл ереже қиынға соққалы. Иә, дәл солай. Бірақ ерекше ойын болатын болды. Әлбетте, абыржудың қажеті жоқ. Баспен жақсы ойнай алмайтындарыңды білемін. Дұрыс айтасың. Бірақ көбірек дайындаламыз. Луна мен Инес қорғаныс тобына. Ал Сэмми мен Грег шабуылдайды. Алаңның жартысында ғана екі-екіден бөлініп ойнаймыз. Джои қақпада тұрады. Джоиге қарай доп тебемін. Луна, Инес, Сэмми мен Грегтің қақпаға баспен гол салуларына бөгет жасауларың керек. Сондықтан секіріп ойнап үйреніңдер. Бәрі де түсінікті ғой деймін. Жақсы, так, түсінікті. Жарайды онда. Ал кәне бастайық. Қане. Джои, дайындал. Кәне кеттік. Жарайды, мен қағам. Жоқ, мен. Грег, Джоиді қақпасына ұр. Джои, абайла. Жоғары секіруің керек еді, Луна. Көбірек көкөніс жеу керек. Қызық емес. Қане, тағы байқап көрейік. Мен қағам. Жоқ, мен. Жақсы тептің. Ей, Луна, саған орындық әкеліп берейін бе? Әлде баспалдақ әкелгеніміз дұрыс па? Оның мазасын ала бермеңдер. Дайындалыңдар, ортаға қарай. Осы жолы доп менікі. Қақ. Жарайсың, Инес. Жалғастырыңдар. Ей, Луна, басың допқа тимеді ғой. Неге тырнақтарыңды іске қоспасқа? Қарасыңдар ма, жоқ па өзі? Бәрі дұрыс па, Луна? Иә, бәрі дұрыс. Көрмей тұрмысың? Жоқ, бірақ... Жақсы, қане енді ауысайық. Сэмми мен Луна қорғаныста, ал Инес пен Грег шабуылшы болсын. Неге мен емес, Инес шабуылдауы керек? Ертеңгі ойында жеңіп шығу үшін барлық тәсілдерді қолданып, топтың біліктілігін тексеріп жатырмын. Онда неге мені шабуылда ойнатпайсың? Иә, ойнатамын ғой. Иә, неге болмасқа, байқап көрсін. Меніңше, қорғаныста болғаны дұрысырақ. Солай ма? Неге? Баспен гол сала алмайды деп бірден ашық айта салмайсың. Иә, мен емес, өзің мойындап Жа, тұрсың. жа, жа, доғарыңдар. Тағы не айтасың? Жарай, тынышталыңдар, былай болсын. Луна мен Инес шабуылдасын, ал Сэмми мен Грег қорғаныста болсын. Иә, көрсетермін. Әуре болма. Луна, көкөніс ше. Жақсы, алға. Бұл жолы допты қағам. Мені... Ей, Луна, саған ергежейлілер лигасында ойнау керек қой. Иә, ергежейлілер лигасы. Чеп, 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 чеп. Жоқ, Луна, қажет Жақсы, емес. осымен доғарайық. Кәне, басқа әдісті байқап көрелік. Луна, оларға көңіл аударма. Лунаның кемшілігін айтайын ба? Ол тым ебедей. Иә, ол сондай кішкентай суреттерден тек басын ғана көреміз. Сені басынуларына жол берме. Олар сені ашуландырғысы келеді. Иә, Луна, так дұрыс айтады, сөздеріне құлақ аспа. Әрине, айтуға оңай. Жарайды, көңіліңе алма, Луна. Аз ғана дайындықтан байқағаным, баспен жақсы ойнайтын Грег болып шықты. Көрдің бе? Тоқта, бірақ шабуылдауға аз ғана уақыт бердің ғой. Баспен гол салатыныма сенімдімін, тек біраз дайындалуым керек. Жетер, Луна. Сенің басың допқа тимеді ғой. Пайдасы келеді ғой. О, кішкентай қоңыздың күші көп секілді. Еңсеңді түсірулеріне жол берме. Жә, жетер, бәрі түсінікті. Олар жеңді, мен кеттім. Біздің де кеткеніміз жөн, күлемін деп қатты шаршадым. Луна, тоқта! Сәл кідірші. Мені жайма қалтыр. Барлығың такты тыңдайсыңдар. Бойым кішкентай болғандықтан шабуылда ойнағанымды қаламайсыңдар. Қателесесің, олай емес. Так үшін бойдың еш маңызы жоқ. Бар болғаны ойында жеңіп шығу үшін жақсы әдіс ойлап тапқысы келеді. Сөзіңе сенбеймін. Оған қоса саған айтуға оңай. Себебі ұзын бойлы сұлу ханшайымсың ғой. Ал мен болсам бойы қысқа ергежейлімін. Тағы не дегенің? Әрине сен ергежейлі емессің, сен өте сұлусың. Солай ойлаймысың? Солай ойлайтынымды білесің ғой, Луна. Жалған сөйлейді деймісің? Жоқ. Қане онда, дайындықты жалғастырайық. Көңіл күйім жоқ. Мені жайыма қалтыр, Инес. Оңаша қалғым келеді. Бірақ, Луна, бір сәт топты да ойласаңшы. Әне, Инес те келе жатыр. Лунан да ерте келіпті. Тамаша, топ түгенделді. Жарайды, қайта байқап көрелік. Инес пен Луна қорғаныста, ал Сэмми мен Грег шабуылдайтын болады. Қапалар қайтып келді. Оның ортаға тебуіне жол берме, Луна, допты алуға тырыс. Бері қара, Луна, өзіңді баспен жақсы ойнаймын деп алдама. Жақсы ойнай алмайтын секілді. Егер жақсы ойнаса, допты баспен ұратын еді. Күлкіге қарық болды деп ойлайсыңдар ма? Көмектесіңдер. Аласа бойлы Лунаның ұзын бойлы досы сазайымды бермейді. Қорғаңдар, қатты қорқып кеттім. Сэмми ортаға. Қақ. Бәрекелді. Ей, Луна, қорғанысқа көбірек көңіл бөлуді ұмытпа. Қып-қысқа бойыңда ондай күш қайдан болсын? Қатты шаршадым. Үйге барып демалғым келеді. Тоқтай тұр, Луна. Бізді тастап кете алмайсың. Иә, бізге керексің, Луна. Луна! Кешіріңдер, достар, қала алмаймын. Ол неге бұлай жасады екен? Олардың сөзіне сенбегені дұрыс еді. Олардың сөзіне қатты сенген сияқты. Барлығымыз оның бойы аласа деп ойлаймыз. Тактың шабуылдауға мүмкіндік бермеген де сол деп ойлайды. Өзі солай деді ме? Жә, ертеңге дейін бұл мәселені шешуіміз керек қалайда. Иә, ертеңгі ойын қалай болар екен? Ертеңгі ойынға алаңдап тұрмын. Луна шабуылда ойнамадың деп қарсыласпайтын шығар деп үміттенемін. Луна ма? Ол неге қарсыласады? Оның ондай қылығы жоқ секілді. Оның бойы аласа болғандықтан, оның шабуылда ойнағанына қарсымыз деп ойлайды. Ол дайындық бітпей кетіп қалды. Солай ма? Қабат деген ай. Неліктен оның шабуылда ойнағанын қаламайсыңдар? Ережеге сәйкес барлық гол баспен соғылуы тиіс. Ал Луна бұл жағынан әлсіз. Бойына байланысты ма? Мәселе оның бойында болып тұрған жоқ. Бойым аласа дегенді санасына сіңіріп алғанында. Келіспеймін. Қара киімділер солай ойлауына итермелейді. Егер оның орнында болсам, олардың сөзіне мән бермес едім. Тез ұмытып кетіпсің, Сэмми. Мектепке алғаш барғаның есіңде ме? Бойың өте аласа болатын. Достарың сені қортық деп мазақтайтын, сен ұнатпайтынсың. Қортық дей ме? Иә, бірақ содан кейін спортқа қатыстым. Солай ма? Мынандай бұлшық ет шығардым, шынықтым. Ал қазір ешкім де мені мазақтамайды. Иә, сымбатты денең бар. Дене бітіміңді өзгерте алған шығарсың, Сэмми, бірақ әрқашан бұлай өзгерте алмайсың. Дәл солай. Мысалы, Луна енді бойын ұзарта алмайды. Иә, дұрыс айтасыздар. Луна осы жаратылысын қабылдағаны дұрыс. Сонда ғана өзгелердің сөзіне құлақ аспауға болады. Сонымен қатар оған достарының қолдауы керек. Иә, бірақ оңай болмаса анық. Бүгінгі ойында бірлік желаяқтарға қарсы ойнайды. Топтардың ойыншыларының түгел келуін күтіп тұрмыз. Ойын басталғалы жатыр, ал Луна әлі жоқ. Қараңдар, әне ол. Ей, Луна, бүгін көкөністеріңді жедің бе? Бәрі дұрыс па, Луна? Иә, әрине. Бой өсу үшін көбірек көкөніс жеу керек. Жоспарлағанымыздай ойнаймыз. Қорғаныста екі ойыншы болады. Инес желаяқтардың қақпаға гол салуына бөгет жасайсың. Келістік, оларға мүмкіндік бермеймін. Ал сен, Луна, қарсылас топтың ортаға тебуіне бөгет боласың. Саған сенім артамыз, Луна. Бізге қажет екеніңді ұмытпа. Топпен болғаныңды қалаймыз. Түсінікті ме? Сэмми, Грег екеуің шабуылдайсыңдар. Инес, егер қарсыластар көрінбесе, алда ойнауыңа болады. Жақсы. Луна, қорғаныста болғаныңды қалаймыз. Түсінікті ғой? Иә, бәрі түсінікті. Жарайды. Алаңға саябақтың солтүстік, оңтүстік, шығыс және батыс тұстары кіреді. Көшенің көпір алаңнан тыс жерлері. Джойдың қақпасы саябақтың солтүстік тұсындағы кірер жері. Желаяқтардың қақпасы саябақтың оңтүстігіндегі баспалдақтың алды. Дайындалыңдар. Сэмми Вальтер, допты лақтырамын. Қарсыластар, сақ болыңдар. Еш мүмкіндік бермейміз. Басталды. Қақтым. Кассиди теп! Дәмеленбе, бірінші голды өзім салам. Қап, тоқта! Жарайсың, Луна! Кассиди, бұл не қылғаның? Мен ашық едім ғой, топта жалғыз емессің ғой. Жақсы, қорғаныста қал, Грег пен Сэммидің жанына барайын. Осында болатыным сөзсіз. Луна бой аласа болғандықтан қорғаныста қалуына тура келеді. Бұл ергежейлілер байқауынан сүрінбей өтетін шығар. Қызық екен. Аласа болсам да қолымнан не келерін көрсетермін. Қане, Сэмми, дәлде. Инеске кел. Сақ болыңдар. Тиіспе, мен қалам. Меніңше. Сыйлықтарыңа рахмет. Мұны қалай түсінеміз, Луна? Кешіріңдер. Осылай тепсеңдер тағы келулеріңе болады. Қақтым. Артқа қайтыңдар. Қорғанысқа. Нені күтіп тұрсыңдар? Иә. Алға, Кассиди, кезектесіп тебейік, сосын қақпаға тебеміз. Жоқ, Джой, қақпаға қайт. Кәне, Кассиди, маған теп, болса. Салуға бойым жетеді. Желаяқтардың еншісінде бір ұпай. Иә, голды өзім салдым. Мен мықтымын. Луна, неге қорғаныста тұрмадың? Сенің кесіріңнен гол сала алмай, есесіне қарсыластарға гол салғыздық. Иә, білем. Мұнымен ойын тоқтамайды ғой. Ешқашан топтан айырылмап пең. Кәне, бірлік, ойынды бастаңдар. Грег, қақ! Осында қал, мен барам. Бірақ... Бөгет жасаймысың? Кассиди, алға! Грег, дайындықтағыдай. Сақ болыңдар. Мен... Міне, көрдіңдер ме? Гол салдым. Айып! Желаяқтар еркін доп төбет. Гол есептелінбейді. Биіктеу секіру үшін финоны пайдаландың. Дұрыс болмады. Ей, Луна, бойыңның аласалығы сонша адамдарды көру үшін жедел саты қолданарсың. Олар ашуыма тие бастады. Еңсеңді түсірмесеңші, Луна. Иә, өз-өзіңді қолға алсаңшы. Ойын басталды. Тезірек кері қайтыңдар. Кеттік, қане. Ол доп менікі. Дәмеленбе, менікі. Желаяқтардың еншісінде тағы бір ұпай. Тамаша! Жарайсың, Вальтер. Қане, айтыңдаршы, арамызда кім мықты, а? Ой. Инес, бөгет жаса! Босқа үре болма. Екеуміз бір лигада ойнаймыз ғой. Міне, қара. Маған теппеймісің? Маған қалдар. Қағамын. О, жоқ. Гол, желаяқтарда тағы бір ұпай. Бұған сене алар емеспін. Бірінші айналым бітті. Иә, жарайсың, Луна. Ақыры басыңмен гол салдың ау. Өз тобыңа гол салған қандай жаман. Мазақ етуді доғармады ғой. Өңшең ақымақтар жиналған. Ешқашан мұнша голды салғызбаған едім. Масқара ғой. Әдейі жасаған жоқ. Иә, бірақ алғашқы 2 голды қорғаныста тұрмағандықтан жіберіп алдық қой. Достар, егер осылай жалғаса берсе, 3-0 емес, 10-0 боламыз. Не ойлайтынымды білесің бе? Меніңше бұдан былай топта ойнағанымды қаламайсың. Бірден солай десеңші. Луна, тыныштал. Тиіспе маған. Олай еместігін білесің ғой. Иә, солай білем. Олай ойлауға не себеп болды? Себебі бойым аласа, сондықтан баспен гол сала алмайды деп ойлайсыңдар. Енді топта маған орын жоқ. Себебі бойым өте қысқа. Олай емес, Луна. Достарың саған бойың аласа болғандықтан емес, бірлесе ойнамағандықтан Иә, ренжіді. желаяқтар секілді ойнап жатсың. Дұрыс айтады. Бірлесіп ойнасақ қана мықты топ болатынымызды естен шығардың. Ал сен қорғаныста тұрып, шабуылдаушыларға допты жақсы тебесің. Қорғаныста тұрғаның маған керек. Егер сен өз міндетіңді орындап, қарсыластардан допты алып қойсаң, өзімді еркін ұстаймын. Сонда ғана мен қақпаға гол жібермеймін. Рас па? Солай ойлайсың ба? Солай ойлайтынымды өзің де білесің. Саған мынаны айтқым келеді. Сен сайыстағы ең мықты қорғаушысың. Сол себепті бәріміз қорғаныста ойнағаныңды қалаймыз. Кешірім сұраймын, рас. Баспен гол салғым келді. Мен тек өз басымды ойлаппын. Барлығыңды жерге қараттым. Мені кешіріңдерші. Иә, бірақ ойын аяқталған жоқ. Дұрыс айтады, уайымдама, Луна. Жә, жетер. Енді жыламаймын. Жеңуге тиісті ойынымыз бар. Иә! Дұрыс айттың. Қане, оларды жеңейік! Жарайды! Оларға тойтарыс берейік. Екінші айналымға дайындалыңдар. Ойын басталды. Эй, Лунаның құмырсқаларымен бірге ойнауы керек шығар, қалай ойлайсыңдар? Тауып айттың. Иә, Крина екеуі бір топта болу керек. Топтағы аласа бойлы мен шығармын, бірақ қақпашы екенімді ұмытпағандарың жөн. Менсіз сайыстағы ең жаман топ болар едіңдер, сондықтан айтқан сөздеріңе абай болыңдар. Ұқтыңдар ма? Жақсы, басталды. Эй, Луна, сенімен біргемін. Қолдағаныңа рахмет, Крина. Қане, оларға көрсет. Біз де 100% сенімен біргеміз. Эй, қортықтар, Луна достарыңмен бірге жаңадан топ құрмайсыңдар ма? Бастаңдар. Луна, қақ. Эй, Луна, бойыңның қысқалығы сонша. Бой аласа болса қайтеді. Аласа бойлар жайлы не дедің, сылай естімедім. Қане, қайталаш. Ештеңе. Жақсы дедің, Луна, рахмет. Не болды, сылай тіліңді жұтып қойдың ба? Не? Ештеңе демедім. Ойынды көреміз бе, жоқ па? Мен оны байқа. Оны көріп тұрмын. Абыржығаным дос болар. Кім келе жатыр? Кассиди, қақ! Жақсы, көзім қағам. Айырылып қалды. Қалайша ол? Бәрекелді, Луна. Жарайсың, Инес. Рахмет, кешір. Алға, Инес! Сыйлығымды қабыл алыңдар, жігіттер. Жақсы, алдым. Грек, қақ! Бәрекелді! Гол деп осынай! Бірлікте бір ұпай, желаяқтар алда келеді. Бәрекелді! Алға! Бірлік күшейді. Жақсы тептім. Жақсы қақтың, Луна! Қане, достар, шабуылдаңдар! Жақсы, рахмет, Луна! Қане, Грек, бізге жаса! Айтуға оңай. Эми, бұл жолы допты жіберме. Гол сала алмайсың. Қане! Кешір, не деп едің? Жарайсың. Бірлікте тағы бір ұпай, желаяқтар 3-2 есебімен алда келеді. Қане, достар, олардың гол салуына жол бермейік. Вальтер, қане маған бер. Жоқ, маған теп. Жоқ, маған теп, жол ашық. Дәмеленбе, өзімнің қолымнан келеді. Мен мықтымын. Бірақ... Бәрекелді, Луна. Тамаша. Тағы да олар гол салатын болды. Сен кінәлісің, Вальтер. Әй, мені жалғыз қалдырып кеткендерің қалай? Ұста, Сэмми. Сенікі, Грек. Рахмет, жақсы бердің. Бөгет жасай алмадым. Керемет гол! Есеп 3-3, топ желаяқтарда. Мүмкін емес, ол допты қайта алып қойды. Тағы да рахмет, Луна. Көрсетемін мен саған. Мінекей. Аяқ, бірлік қақпаға доп тебеді. Қане, Кәне, достар, допты өткізбеңдер. Ойынның аяқталуына жақын қалды. Гол салуға соңғы мүмкіндігіміз. Сэмми доп тебеді. Инесті байқаңдар. Допты ала алмайсың. Жолда былай тұр. Ай, Лунаны ұмытып кетіпсіңдер ғой, абайлаңдар. Қап. Соңғы гол. Жарайсыңдар. Есепте 4-3. 3. Бірлік тобы жеңді. Тамаша. Жарайсыңдар. Иә, жарайсыңдар. Жарайсың, Луна. Көрдіңдер ме? Аласа болсақ та мықтымыз. Жа, домарыңды атшы. Мені жеңесіңдер. Керемет болды. Бірақ бұл әдісті қалай ойлап таптың? Мұны Луна ойлап тапты. Дұрыс айтасың. Менсіз бірліктің күші әлсіз. Иә, бірақ абай бол. Луна, баспен гол салғанның зияны басың үлкейіп кетеді. Күлкілі ме? Ешкім менің әзілімді түсінбеді ме? Рас па?